Kazakistan mınay satıp, paydalı kazbağı satıp 100 dolar alsa, şart tüzü aytıp otandı 100 dolar. Sonun 60 dolarına gana Kazakistan tenge şaraladı. Экономика, одан кейін саясат, идеология ішінде айтылған жоқ. 30 жыл бойына. Барлығымыз білеміз. Идеология болмағаннан кейін қазір біз белгілі бір деңгейде рухани деградацияға ұшырап отырмыз. Экспоның орнында қазір өздеріңіз білесіздер, Астана халықаралық қаржылық орталығы тұр. Сонда орысша сөйлейді, мен ойлап, неге орыс құл деп айтпаймыз? Орысшадан басқан білмейді мысалы үшін. Құрметті көрермен қауым, қазақ елі, ассалаумағалейкум. Қазіргі кезде әлемде түрлі жағдайлар болып жатыр. Оны ғаламтордан көзіміз көріп, құлағымыз естіп жүр. Әр түрлі соғыстар, табиғи апаттар, діни және ұлтараздық жанжалдар, азғындық парадтар, жұқпалы ауру індеттер, тағы сол сияқты. Осы құбылыстардың бәріне қарап отырып, еріксіз ойға қаласың. Себебі болып жатқан жағдайлардың бәрі белгілі бір мақсатты көздейтін секілді. Болмаса, осылардың бәрі бір орталықтан басқарылып отырғандай көрінеді. Шындығында солай ма? Әлде бұл тек жорамал ғана ма? Олай болса, бүгінгі сұхбатымыздың қонақтарымен осы айтылып отырған мәселелерді талқылап, ой қозғауды жөн көрдік. Қоғам арнасының бүгінгі сұхбатын жүргізетін мен Бауыржан Байсофы және шақырылған қонақтарымыз физика математика ғылымдарының кандидаты, профессор, исламтанушы, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ұстазы, жаһандық дүниетаным экологиясы мамандығы бойынша Халықаралық экология академиясының белді мүшесі академигі Тұрсынбек қажы Елдесбай ағамыз. Және Құран ғалымы Хафиз жеті қырағаттың иесі, докторант, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ұстазы Еркінбек Қари Шоқайды шақырып отырмыз. Қош келіпсіздер. Қош көрдік, рахмет. Бірінші сөзді өзіңізден бастасақ, мына жаңа айтып кеттік, жаһандық дүниетаным экологиясы мамандығы деп отырмыз. Осы мамандық жалпы тек экологиялық мәселелерді ғана талдайды ма, жоқ әлде саяси, геосаяси мәселелерді талдайды ма? Көрермендерге түсінікті болу үшін экология деген мәселеге тоқтап кеткеніміз дұрыс деп ойлаймын. Қарапайым тілмен айтқанда экология дегеніміз қоршаған ортаны қорғау. Неден қорғау? Егер адамзат баласы араласпаса, табиғатта біздің қоршаған ортада ешқандай бөлінушілік болмайды. Табиғат аз-маз бөлінген нәрсені өзі қалпына келтіреді. Ал адамдардың араласуыменен, бұл жерде біздің айтып отырғанымыз өнеркәсіп, түрлі-түрлі зауыттар мен фабрикалардың жұмыс істеуі, қазба байлықтарды алу, осы мәселелер қоршаған ортаны бүлдіреді. Бүлдіргенде кәдімгі апатты жағдайға дейін жеткізеді. Міне осы мәселені бүкіл адамзат, оның ішінде дүниедегі ықпалды кісілер түсініп, экология мәселесін көтергеніне де біраз уақыт болды. Бұл жерде біздің тоқтайын деп отырған мәселеміз, жалпы олар бұзылған нәрсені, бұзылған ортаны, қоршаған ортаны жөндеу үшін физиканың, химияның, биологияның тағы да басқа ғылымдардың араласуыменен соны жөндеуге тырысады. Бірақ өкініштісі осы нәрсе бүлінгеннен кейін барып соны ойлайды. Біздің мақсатымыз мынада: адамзат баласын, оның ішінде қолдарында билігі бар ықпалды адамдардың дүниенің көзқарасын өзгерту, дүниетанымын қалпына келтіру. Әлемде екі ғана дүниетаным бар. Біреуі Алла Тағаланың өзі орнатқан дүниетаным. Біздің қарапайым тілмен айтсақ, ол ислам діні. Екінші дүниетаным ол шайтани дүниетаным. Ибліс ғалеки лағнаның соңына ерген адамдар өздерін сол мықты көріп, бүкіл ойына келген нәрселердің бәрін жүзеге асырып, міне қазіргі жағдайда жер шарының көптеген бөлігі адамзат немесе басқа мақұлқат, хайуанаттар өмір сүруге жарамсыз жағдайға жетті. Міне осыған қарсы біздер жүргізіп жатқан мәселелеріміз осындай, толып жатқан мақалалар жарияланды, түсірілімдер түрлі-түрлі түсірдік сондай. Енді өзіңіз көріп отырсыз, бұл мәселенің барлығы бір жағы геосаясатқа ұласады, бір жағы саясатқа ұласады. Егер саясатпен сен айналыспасаң, саясат сенімен айналысады деген қағида бар.
саясатсыз бұл жерде еш нәрсе жүрмейді. Сол саясаттың теріс ықпалына салдарына міне қоршаған ортамыз бұзылып, бүгінгі күнге жеттік. Енді жалпы ақпараттық кеңістікте әлемді билеп отқан топтар бар, күштер бар деген сөздерді жиі естіп жатамыз. Шындығында әлемді басқарып отырған бір басқару жүйесі бар ма сондай? Жоқ, бұл жай ғана бір ақпарат па? Біздің мағлұматымыз бойынша Мұса ғалейхиссаламға Тәурат түскеннен кейін белгілі бір топтар сол Мұса ғалейхиссаламның ілімін өзгертіп, хақ діннің орнына өздері дін жасаған. Оны енді сенім деп айтуымыз болады. Мысырда Фива, Мемфис деген екі қала болған үлкен. Сол екі қалада орысшасы жрец дейді, біздің қазақшаға аударсақ ол кәпір бақсылар. Солар жиналып, мынандай тұжырымға келген. Егер адамзат баласы осы қарқынмен өсетін болса, жер бетіндегі ресурстар, пайдалы қазбалар, басқа-басқа нәрселердің барлығы біздің ұрпағымызға жетпейді. Сондықтан адамзат баласының өсуін шектеу керек деген тұжырымға келген. Сөйтіп, жылына екі рет, екі жақтан 10 адам, бір адам басқарады, екі қаланың ортасында кездескен. Мына футболдың 10 адам ойыншы, бір адам қақпашы болатын сол үлгіден қалған. Осылар өздерінше көптеген тұжырымдар жасап, жазбалар жасап, кейін солар Генуя мен Флоренцияға ауысқан. Сол кездерде өздеріңізге белгілі дүниежүзіндегі крестшілдердің жорықтары басталды. Одан кейін бұл топ негізінен Голландияға ауысты. Голландияда біраз уақыттан кейін Англияға, ағылшын мемлекетіне ауысты. Сонан кейін революция, Кромвель басқарған топ патшаны Карл біріншіні өлтірді. Сөйтіп, жаңадан мемлекет жүйесін құрды. Міне сол кезден бастап 1694 жылы ағылшынның банкі құрылды. Оны құрған қазіргі Ротшильдтердің ата-бабалары, сосын оларға әлгі жарнамашы пайдас етіп, сол ел басқарып отқан патшаның тұқымдарын, басқа мықтыларды қосып, ағылшын банкін жасады. Сонан кейін барып, бұрын егерде ақшаны алтын, күміс, мыс сияқты металдарменен дорбаға салып, арқалап жүретін болса, содан кейін барып, қағаз ақша шыға бастады. Оның алдында вексель деген нәрселер болған, енді ол жалпы белгілі. Сол қағаз ақша шыққанда мынандай құйтырқы нәрсе шықты. Мысалы, 1000 фунт стерлингтің алтыны тұрады, бірақ 10000 фунт стерлингтің қағаз ақшасы шығарады. Ол кезде заң былай болатын. Егер сен қағаз ақшаңды алып келсең, соның орнына соған мөлшерінде, келісімді мөлшерінде алтынды алатын болғансың. Бірақ егер де жаңағы 10000 фунт стерлингпен барлық адамдар бірге келетін болса, банкі оған жаңағы алтынын бере алмайтын. Бірақ елдің бәрі оны түсінбеді, қағаз ақша кәдімгі алтын орнына жүргеннен кейін осы мәселе белең алып кетті. Тек қана ағылшынды емес, сонан кейін Францияға көшті, сөйтіп жер бетіне осы мәселе тарады. Содан кейін бұлар қазақша айтқанда дәнікті, сосын Европаның мықтыларын Америкаға көшірді. Америкаға көшіргенде шамаменен қазіргі деректер бойынша 30 миллион үнділіктерді қырып жойып, солардың жеріне жаңа мемлекет құрды. Енді қысқартып айта берейік, ол терең тарих. 1913 жылы федералдық резервтік жүйе деген ФРС орысшасы, федеральный резервный система, соны құрды. Оны құрған 20 банктің қожайындары, және де егер доллардың ақшасын қарасаңыздар, Америка мемлекетінің доллары емес ол, федералдық резервтік жүйенің доллары оқысаңыздар. Міне, ол кездерде бірақ доллардың артында алтын тұрды, сонан кейін екінші дүниежүзілік соғыс басталды, онан кейін бірінші дүниежүзілік соғыс, содан кейін екінші дүниежүзілік соғыс. Сол екінші дүниежүзілік соғыстың нәтижесінде доллар ең бірінші валюта болып алдына шықты. Қазір мысалы дүниежүзіндегі 70% сауда саттық тек долларменен жүреді. Мысалға Қазақстан
Bir nerseni satıp alu üçin şetelden aldıminin özünün tengesini dollarga austurat, sonan keyin barıp jaña kerek nersesini satıp alat. Mine bul 1971 yılga deyin osılay bolup keldi. Oğan deyin Bretton Woods kelisimi deyit, sol Bretton Woods kalasında 1944 yılı sol dollarga araласатын мемлекеттердин бәрі жиналып сол келісім шарт қатырды. Сталин өз адамдарын жіберді СССР-дан, бірақ кейін ратификация жасамады. Ол мәселе 1971 жылға дейін тұрды. Францияның президенті генерал де Голль бүкіл Францияда жүрген доллар қағаз ақшасын жинап алып 1971 жылы сол Вашингтонға барып Federaldık rezerv jüyesine varıp, manağan altınımdı ver, tiyisti de bir keme altındı Fransiya'a alıp. Özünşe Fransiya'da studentlerden tolkını payda oldu. De Gaulle'dü prezidentten ketirdi. Köp uzamay De Gaulle közün jümdü. Jürde endi küman var. Öz ajalı men ketti ma, baskaşa oldu. Mine onan geyin barıp, Yamayka kelisimi degen kelisim bol. Bul jürde долларга, доллар кагаз акчага эч вакытта алтын берилмейтин болду. Мине сонан бери карап доллар күчөйүп кетти. Энди басарып отурган нерсе бул жерде Лондондун орталыгында Лондон Сити дейтин шагын аудан бар. Ол ауданга Улуу Британиянын патшайымынын өзү Елизавета, азыркы Чарльз 1-ші ол кире алмайт. Патша ретінде. Ол жерге тек Ұлы Британияның азаматы ретінде кіреді. Оны сол ықшам ауданның басшысы лорд мэр күтіп алады, барам деген жеріне алып барады, сосын шығарып салады. Енді бұны Лондон Сити дейтін қаржылық орталық, содан кейін Ватикан Сити дейтін орталық бар. Бұл енді католик дінінің орталығы, идеологияны басқарады. Содан кейін Колумбия Сити, бұл енді Вашингтон. Вашингтонның атқаратыны бүкіл әлемде жандармериялық қызмет атқарады. Әне жерде бұлардың айтқанымен жүрмейтін болса, әлгі түсті революция жасайды, болмаса Иракты бомбалағандай, Югославияны бомбалағандай, басқа жерді бомбалағандай, ешкімге санаспай, ешкіммен санаспай сол бомбалай береді. Міне осындай үш орталық бар дүниеде. Оның барлығы жаңағы қаржы жүйесіне бағынады. Сонда жаңа айтып отырған үш орталығыңыз жаңағы басқарып отырған әлемдік жүйеге ықпалы қаншалықты? Ықпалын енді көріп отырсыз ғой. Бүкіл әлемнің қазір 1991 жылдан кейін бүкіл банктер Федерал резерв жүйенің филиалы сияқты. Оны қарау үшін біздің Қазақстанның банк заңын қарасаңыз көрініп тұр. Ресейдің банк заңын қарасаңыз ол көрініп тұр. Иә. Мысалы, қарапайым тілмен түсіндірсек, Қазақстан мұнай сатып, пайдалы қазбалы сатып, айталық 100 доллар алса, шартты түрде айтып отырмын, 100 доллар. Соның 60 долларына ғана Қазақстан теңге шығара алады. Қалған 40 долларына Американың фьючерс дейтін қағаздары бар. Американың үкіметінің берген қағазы. Айталық 40 долларды келесі жылы мен 10% қосып 44 долларға қайтарамын дейді. Сөйтіп Американың үкіметі қазір шамаменен 35 триллион доллар дүниежүзіне қарыз. 35 триллион. Оны еш уақытта ол өтей алмайды. Сондықтан бұдан құтылудың амалы соғыс ашу. Міне сол соғыстар басталып жатыр. Украинада басталды. Мінекей Израиль менен Палестина, ол әрі қарап жалғасатын түрі бар. Міне осындай мәселелер. Сонда бүкіл әлемдегі қаржылық жүйе осылай жұмыс істейді ма? Қаржылық жүйе дәл осылай жұмыс істейді. Бүкіл әлемге қатысты? Бүкіл әлемге қатысты. Кез келген елдің банк туралы заңын қарасаңыздар, өзінен өзі көрінеді. Осы жерде мен бір кітапты көрсетіп кетейін, сұрақтарыңызға байланысты. Мынау орыс ағайындар осыдан біраз жыл бұрын осы мәселені көтерді. Мынау Николай Стариков дейтін жазушы, саясаткер, осы кітап мына айтылады,
национализация рубля дейді. Осы жерде мен айтып отырған мәселелердің 90% жазылған. Қазақ тілінде мұндай кітап мен әлі көрген жоқпын. Және бір кітап көрсетейін. Мынау Рон Пол деген кісі, покончить с ФРС дейді. ФРС деп отырғаным жаңа федеральный резервный система деген. Міне. Және бір кітап көрсетейін. Мынау Валентин Катасонов деген Ресейдің профессоры, менің құрдасым деп айтуға болады. Ол кісінің толып жатқан кітаптары бар. Міне. Құлдыққа қалай мойнымызды ілгенімізді мына кітапта әдемілеп жазады. Қарапайым мысал келтірейін. 1993 жылы теңге шыққан кезде $1 4 теңге тиындары бар болады. $5 деген шамаменен. Бүгін 500 теңгеге жетті. Иә. Ал енді қараңыздар, біздің айлығымыз, пенсиямыз, басқалар 100 есе өскен жоқ қой. Міне, сол екі ортадағы айырымды біз Америка мемлекетін қаржыландырып отырмыз соныменен. Сонда бұның бәрі қолдан жасаған, жасаған нәрсе болып отыр ғой. Енді солай болып тұр ғой. Міне, жаңағы федералдық резервтік жүйені құрудың өзіндегі мақсаты осы болатын. Міне, 100 жылдың ішінде 110 жылдан асты ғой енді. Өздерінің мақсатына жетті. Енді осы жерде сұрақты қарекесіге сізге қойғым келіп отыр. А діни тұрғыдан қарағанда осы қаржы айналым мәселесіне қалай қарайды? Бисмиллахиррахманиррахим. Шариғатымызда қаржыға, мал мүлікке қалай қаралады? Оның орны қайда? Менімше содан бастауымыз керек секілді да. Мал мүлік жөнінде Алла Тағала Құранда бірнеше жерде айтады. Мысалы Кахф сүресінде Эстаузу билля аль-малу валь-бануна зинатул хаяти дунья дейді. Яғни бұл мал мүлік сосын балашаға ол мына өмірдің зейнеті дейді. Яғни бұл өмірдің қажеттілігі, бұл өмірдің зейнеті, бұл өмірдің қызығы деп Алла Тағала бекітеді. А бірақ енді бұл өмірдің қызығын, бұл өмірдің зейнетін біз қалай қамтамасыз етуіміз керек, оған қалай қол жеткізуіміз керек. Болса да екі жол бар. Біріншісі халал, адал жол бар. Екіншісі арам жолы бар. Арам жолын, яғни біреудің құқығын таптау арқылы, немесе біреудің ақысын жеу арқылы, болмаса жаңағыдай харам тәсілдерді қолдану арқылы мал мүлікке жетуді біздің шариғатымыз тыйым салады. Олай болмайды. Ал енді адал жолы еңбекпен, саудамен, Алла Тағала Құранда айтты ғой. Ахаллаллахул байа ва харрамар риба. Сауда саттықты Алла Тағала адал етті. Яғни сауда саттық жасау, бір жерден алып, екінші жерге апарып сату, сөйтіп оның үстіндегі пайдасын көру, бұл нәрсе адал біздің шариғатымызда. Яғни біздің дініміз бұл жерде бізге ашық білдіріп отыр. Яғни сен шариғатта рұқсат етілген жолдармен мал мүлікіңді тап, қамтамасыз ет, бұл өмірдің қажеттілігіне жет, міне бұл өмірдің зейнетін өзіңе қамтамасыз ет деп бізге бағыт-бағдар беріп отыр. Екіншісі, өсім қорлықты Алла Тағала харам етті дейді. Өсім қорлық. Өсім қорлық ол мынау бүкіл қоғамды, бүкіл адамзат қоғамын, мынау елдерді, халықтарды күйретіп, құлдыратып бара жатқан үлкен құрал. Оны жаңа Тұрсынбек аға айтып отыр ғой. Ағамыз айтып отқан мынау әлемдік қаржылық жүйесі бұл құралды өте ұтымды, тиімді пайдаланып отыр. Аға айтып отырған. Ал енді осы мал мүлікті қай уақытта оны біз қалай пайдалануымыз керек? Алла Тағала Құран-ы Кәрімде жазғырады. Кімді жазғырады? Якнизуна зәхаба вәлфиддата вәлә юнфиқунаха фи сәбилилләһ. Мынау мал мүлікті өзінің сейфінде немесе банктағы шотында, болмаса
подвалында, болмаса бір тау тастың арасында сақтап жинап қоятын, оның мал мүлік дегенде бұл жерде ақшамыз да бар, алтынымыз бар, күмісіміз бар. Бүкіл мынау адам пайдаланатын, адам қызығатын мал мүлік, яғни бұл дүниеде. Соны жинау Алла Тағала ашық Құран Кәрімде жаңағы алтын күміс деп отыр. Оны қазына қылып, кәдімгі өзінің астына басып отыруды Алла Тағала қаралайды. Айыптайды, жазғырады. Ол кәпірлер, жаңағы Алла Тағаланың жолынан тайғандар, ертең қияметте Алланың құзырына барған уақытта Алла Тағаланың ашуына ұшырайтындар, тозаққа кіріптер болатындар осылай жинайды, оны қазына қылып өздерінің астарына басып отырады дейді. Алланың жолында сарып етпейді деп отыр. Алланың жолына оны жаратпайды. Яғни Алланың жолын жарату болса да, ол ең бірінші кезекте ол сіздің отбасыңызға жарататын мал мүлкіңіз, сосын өзіңіздің қажеттіліктеріңізге, одан кейін адамзаттың мүддесіне, мұқтажға беретін сіздің садақаңыз, сонымен қатар діннің дамуы үшін қосатын үлесіңіз, мемлекетке беретін зекетіңіз, садақаңыз, сонымен қатар салығыңыз, енді қазіргі жүйедегі. Осының барлығы да ол Алланың жолына жарату яғни. Себебі ол мойныңыздағы міндеттеріңіз, парыз қылып бекітілген бала шағаның нәпақасы, бүкіл жаңа мен айтып өткен дүниенің барлығы. Енді бұл жерде Алла Тағала мал мүліктің айналмауын, адамзаттың, қоғамның мүддесі үшін мал мүліктің әрдайым өсу процесінде жүрмеуін қаралап отыр, жазғырып отыр. Жорыққа шыққаннан кейін жеңіске жеткен кезде әскер олжаға ие болады. Немесе олжасыз, ешқандай бір шайқассыз, соғыссыз қолға түсетін олжа, оны біздің шариғатымызда Құранда фай дейді. Осыны бөліске байланысты Хашр сүресіндегі аятта Алла Тағала, яғни ол олжаны сендер осылай бөліңдер, онан Алланың жолында бөлінетін өзінің жаңағы үлес бар, одан кейін пайғамбардың әмірлерін орындауға, міскінге, жолда қалғанға, мұқтажға берілу керек, сонымен қатар болса да сол жорыққа қатысқан әскерлерге берілу керек. Кәйлә якуна дәулатан бейнәл ағния дейді. Яғни не үшін? Байлардың арасында ғана қаражат айналып қалмау үшін дейді. Яғни қаражат тек қана байлардың ғана қолында, немесе қалталылардың ғана қолында болып қалмау үшін дейді. Осындай принцип. Бір жағынан қаражат ол жиналып ешқандай өсу процесіне түспей тұрып қалмау керек, оны қаралап отыр. Екінші жақтан ол тек қана қалталы азаматтардың немесе байлардың қолында ғана болып қалмау керек, солардың арасында ғана жүрмеу керек. Сол үшін жаңа мен айтып өткен басында Бақара сүресінде Алла Тағала айтады, харрамар риба, өсім қорлықты сол үшін Алла Тағала бізге харам етіп отыр, тыйым салып отыр. Ал өсім қорлық бар жерде біз халді білеміз, ол тек қана қалталылардың қалтасы қампайған үстіне қаппая түседі, мұқтаждардың жағдайы сол кредитке, жаңағы қарыз алуға, мұқтаждардың жағдайы нашарлаған үстіне нашарлай береді, қиындаған үстіне қиындай береді. Көрдіңіз бе? Біздің шариғатымыз осылай барынша мынау мал мүлікке байланысты ең бірінші жаңа біздің дұрыс көзқарасымызды қалыптастырады. Одан кейін арғы ата біздің қарым-қатынасымыз қалай болу керек онымен. Оны біз қалай жаратуымыз керек, қалай табуымыз керек, қалай реттеуіміз керек, қалай бөлуіміз керек. Осының барлығын Алла Тағаланың кітабы, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сүннеті бізге толығымен тәптіштеп тұрып көрсетеді. Сол кезде әділдік болады. Сол кезде бай кедейге өктемдік жасамайтын, кедей байға ренжімейтін, оны көре алмайтын, сонымен қатар мемлекетке, билікке қарсы, наразы топтар пайда болмайтын, сондай бір әділ бір жағынан мемлекет, екінші жағынан қоғам қалыптасатын жердің бетінде. Енді осы жерде мындай сұрақ туындайды да,
Соң кездерде қоғамда әлеуметтік экономикалық мәселелер жиі қозғалады. Жалпы біз егемендік алғалы бері әрдайым экономиканы алдыңғы қатарға қоямыз да, дінді екінші кезекке ысырып отырмыз. Осы нәрселер бұл не үшін керек? Немесе кім үшін керек? Немесе бұның арқасында бір қандай қауым бар ма? Жоқ, енді бұның барлығы да мынау біз идеологияны екінші қатарға ысырып қойдық қой. Тек қана дін емес. Экономика, одан кейін саясат, идеология ше де айтылған жоқ 30 жыл бойына. Барлығымыз білеміз. Осы идеология болмағаннан кейін қазір біз белгілі бір деңгейде рухани деградацияға ұшырап отырмыз. Елде. Оны барша көп болған. Біз барлық деңгейде деградацияға кетіп отырмыз, өкінішке орай. Ол отбасылық институттың қалай қирап жатқанын көріп отырмыз. Одан кейін бала шағаның қалай бұзылып бара жатқанын, баланың тәрбиесі деген қазір өте қиын жағдайға тап болып отыр. Одан кейін біздің ұлттық құндылықтарымыз, соның ішінде тіл мәселесі, ол 30 жыл бойына әлі толығымен шешімін тапқан жоқ. Ұлттық құндылықтарымызды біз насихаттауымыз керек, ұлттық құндылықтарымызды біз көбірек таратуымыз керек. Дәстүрді жаңғыртуымыз керек деп рухани жаңғыру деген бағдарламаны біз мемлекет қабылдады. Соңында ол бағдарламаны сол зиялы қауым өкілдерінің өзі мазақтап кетті рухани қаңғыру деп өкінішке орай. Ал идеологияның негізгі бөлігінде тұратын атап айтқанда біз қазақ халқы үшін ол діліміз біздің. Біз 12 ғасыр бойына осы ислам қазақтың жеріне келгелі жалпы исламнан біз ажыраған халық емеспіз. Жарайды, кейбір кезеңдерде бір кейбір сондай бір жағдайлар жылдар болған шығар. Біздің дініміз сәл әлсіреген, кейде күшейген, кейде дінге көбірек көңіл бөлінген, кейде дінге мән бермеген кездер болып тұрған шығар. Кеңес одағының тұсында мысалы үшін мүлдем діннен жырақтатуға әрекет болды, оны баршамыз көреміз. Бірақ бәріміз діннен ажыраған жоқпыз. Сондықтан бұл жерде идеологияға мән бермеуіміз, идеологияға, ұлттық идея дегенді қалыптастыруға мән бермеуіміз, ол болса да табиғи нәтиже дінге мүлдем мән бермеу, дінді екінші емес соңғы кезекке лақтырып тастау әрекетін алып барды. Ал енді басқа тұрғыдан қарайтын болсақ, дінді неге біз дінді соңғы кезекке қойып қойып атырмыз? Тек қана мынау қаржылық мәселені реттеу, қоғамның әлеуметтік проблемасын шешу, соған мән береміз де, мынау дінге, идеологияға неге мән бермейміз? Бұл жерде біз өкінішке орай мынау исламды басқа діндермен салыстырып қойып отырмыз. Исламды басқа діндермен. Ислам бөлек басқа діндердің табиғаты, олардың рухы, олардың қалыптасу тарихы бөлек. Немесе олардың рухы бөлек. Дінді, діни бірлестіктерді біз мемлекеттен бөлгенбіз. Ол конституциямызда солай бекітілген. Біз зайырлы мемлекетпіз. Дұрыс, жақсы. Бірақ осы қайдан келді? Неге, мысалы, діннен адамзат қоғамы белгілі бір деңгейде безді? Оған себепші не болды, немесе кім болды? Біз жақсы білеміз, батыста, Европада орын алған, белсенді түрде іске асқан қозғалыстарды. Атап айтқанда дінге қарсы. Не үшін? Себебі сол елдердегі дін өкілдері, дін адамдары қоғамды езіп жіберді. Қоғамды өздеріне құл секілді адамдарды пайдалануға әрекет жасады. Міне, соның нәтижесінде қоғам жоғары деңгейде мынау дін және дін өкілдерінен, дін адамдарынан безді. Себебі олар өздерінің дін адамдарының билігі болды, сол билікті асыра сілтеп пайдаланды. Ал енді біз сол батыс қоғамдарын, немесе біздің мұсылман әлемнен басқа қоғам әлемді
Биздер жиберген дин менен өзүбүздүн ислам динин катар коюп коюп отурмуз да өкүнүчкө орой. Сондуктан мени биздин шаригаттын ролу, диннин ыкпалы, динди дамытуу, буну дурустап халыкка жеткизүү деген миссия өкүнүчкө орой кийинки катарда, кийинки жаңа кезекте болуп отур. Ал энди соңгу жылдарда биз онун зардабын эптен көрдүк. Соңгу жылдарда. Әсіресе мынау сол 10, 11-ші жылдардан бастап 15-16-ға дейін қалай болған нәтижені біз көзіміз куә болдық. Батыста еліміздің яғни батысында орын алған атыс шабыстар, одан қала берсе жарылыстар немесе осы діни негіздегі кейбір қате жаңағы орын алған әрекеттердің кесірінен бұзылған отбасылар, ата мен баланың арасының бұзылуы, өзінің анасына агрессиялық қарым-қатынаста болған қыздар мысалы үшін. Соның барлығын осы мынау дінді дұрыс біз насихаттамағаннан кейін, дінді дұрыс түсіндірмегеннен кейін, дінді дұрыс жеткізбегеннен кейін, дінге дұрыс амал етпегеннен кейін мүлдем тарихымыздан бізді, босада біз білеміз ғой, бір ғасырға жоқ тарихымыздан әбден ажыратуға әрекет жасады. Мүлдем тарихымыздан бөліп тастауға әрекет жасады. Біздің тарихымыз мынау Совет үкіметінен алдыңғы кезеңде араб әріптерімен жазылды. Араб әріптерімен. Қазір мысалы сол араб әріптерінде жазылған тарихымызды, кітаптарымызды оқитын мамандарды табу ол қиямет қайым. Ол мамандарды табу, ол мамандарды пайдалану, ол өте қиын, кәдімгі жаңағы бір қазба жұмыстарын жасағандай бейнетке түсесің. Шын мәнінде. Демек біз тарихымыздан ажырадық деген сөз. Мына ағамыз көрсетіп отқан жаңағы кітаптарды түсінеміз, сол кітаптар бізге, мысалы үшін жаңағы орыс тілінде жазылған. Сол кітаптар бізге нені диктовать етеді? Сонымен біз бүкіл ақпаратты қабылдаймыз. Тарихымызға қатысты болсын, дәстүрімізге қатысты болсын, болмаса басқа, мысалы, біздің салаларға қатысты болсын, экономика, саясат, айта беріңіз арғата жалғастырып. Солар нені, мысалы үшін бізге өздерінің әріптерімен, өздерінің тілдерімен нені құяды? Біз сонымен өмір сүріп жатырмыз өкінішке орай. Көрдіңіз бе? Сондықтан осылай, сіз айтып отқандай бәуке жағдайдың орын алуы, ол бір табиғи процесс немесе табиғи бір конец деп айтуға болады. Жоқ, мен үшін соның арқасында тұрған белгілі бір мүдде бар сияқты. Аға бұған сіз не айтар едіңіз? Не айтар едіңіз осы мәселеде? Жаңа айтып отырмыз ғой, бұның барлығы қол бастан ойланған, ойластырылған және де қарекең айтып отырғандай осыларға қарсы тұратын тек қана ислам діні. Сондықтан ислам дінін ішінен іріту үшін әрекеттер пайғамбар заманымызда, онан ілгерігі замандарда болған. Енді бері тарихқа келетін болсақ, батыс халифаттың болғанын көп адамдар қазір білмейді. Мысалы, Португалия, Испания, мұсылман мемлекеттері болғанын біреу білсе, біреу білмейді. Сол исламды іштен іріту үшін түрлі-түрлі топтар құрылып, солардың миссионерлері іштен келіп іретіп, жауыздық жасап, сол батыс халифат құлады. Құлағанда және де сондай жауыздықпен құлатты. Әлгі тірі адамдарды мешіттерге қамап, соларды өртеді тірілей. Оны ол тарихты Еуропаның тарихшылары жазбайды. Міне осындай нәрселер болды. Осы күнге дейін жаңағы шайтани қауымға қарсы тұрылатын тек қана ислам діні. Жаңағы айтып отырған федералдық резервтік жүйенің билікке келді, билігін орнатты, енді бұрын жаңағы қарекең айтқандай рибі деген мәселе қалай шешілетін еді. Ол үшін өндірістің үдеуі жыл сайын 10%-дан кем болмау керек еді. Мысалы, Қытай 70-ші жылдан бері қарап 80-ші жылдары сол қарқынменен дамыды. Бірақ ол қарқынмен өмір бойы даму мүмкін емес. Сондықтан жаңағы рибаны жабатын қаражат табылмайды. Оның алдында
ертеректе айталып 200 жыл 300 жыл болған колонияларды басып алған елдерді тонады. Солардың қаржыларымен келіп ананы жауып отырды. Оның барлығы бітті. Бүкіл дүние қазір сол федералдық резерв жүйесімен жұмыс істейді. Енді рибіні қалай жабады? Оны жабу үшін мұсылман ислам финанс жүйесіне көшу керек. Жаңа айтып отырмыз, біздің елде Астанада Алматыдан Мынжаққа көшірудің өзі сол жаңа күштердің тапсырмасы болатын. Сосын 2017 жылы Экспоны орнатты. Экспоның орнында қазір өздеріңіз білесіздер, Астана қаржылық халықаралық қаржылық орталығы тұр. Енді ол жерде ағылшын заңыменен жұмыс істеп жатыр. Бұл 15 жылы конституцияға енгізілген болады. Заң қабылданды арнайы. Енді сол жерде мыналардың мақсаты, жаңағы федералдық резерв жүйенің қожайындарының мақсаты ақшаны жұмыс істету керек. Ислам қаржысында қалай болады? Айталық банкі немесе ақшаның қожайыны айтады, мынау менің қосқан үлесім өндіріске 60%. Сіздің зауыдыңыз ба, фабрикаңыз ба, фермаңыз ба, басқаңыз оның үлесі қосатын 40% дейді. Сосын келеді де жұмысқа кірісетін. Енді әрине шарттары қол қояды басқа-басқа. Сонан кейін келеді де жұмысқа кіріседі. Кез келген іс тек қана оң шешімін таппайды ғой. Оң шешімін тапса, жаңа 60%-ын ақшаның қожасы қожайын алады. 40%-ын зауыттың қожайын немесе фабриканың қожайын ол алады. Ал ондай жағдай болмай қалады, кейде шығынға ұшырайды. Жүрмей қалады. Сол кезде 60% зиянды қаржының иесі төлейді. Ал 40% зиянды зауыттың не фабриканың қожайын төлейді. Міне ислами қаржы жүйесі осылай құрылады. Толып жатқан варианттар бар, оның бәріне тоқтамай ақ қояйық. Мынау көрермендерге түсінікті болу үшін тек принципін ғана айтайық. Осындай болады. Міне сол үшін Астанаға қазір сол Астана халықаралық қаржы орталығында 200-ге жақын мемлекет өзінің мекемелерін, фирмаларын тіркеді. Уақыт келе сол жерде бүкіл дүниежүзілік қаржы сол жерден жан жаққа бөлінетін болады. Оған енді тоқтармыз сосын. Мұналымы. Енді осы жерде қарекі өзіңе сұрақ. Бұнда адамзат арасынан шыққан жайтып отырмыз, аз ғана топтар былай алған кезеңде. Күллі әлемді билегісі келеді. Өзінің үстемдігін жүргізгісі келеді. Енді осы күллі әлемді өзіне бағындырамыз дегенін қалай түсінеміз? Жалпы. Енді өмірдің өзі күрес қой негізінде. Бұл кішкене адамзат, Алла Тағала Құран Кәрімде айтады: «Я айюха ан-нас, инна халақнакум мин закарин ва унса, ва жаъалнакум шуъубан ва қабаила литаъаруфу». Ва адамдар, сендерді біз бір ер және бір әйел кісіден жараттық. Жердің бетіне халықтар, ұлттар, тайпалар етіп тараттық дейді. Бұл табиғи заңдылық. Адамзат қоғамы Алла Тағаланың жаратылысының заңдылығы бойынша жердің бетінде ұлттар, елдер, халықтар болып, рулар, тайпалар болып өмір сүреді. Ал енді осы рулар, тайпалар, ұлттардың біреуіне үстемдік жүргізуі, ол немесе дін өкілдерінің, екінші бір дін өкілдерінің үстінен барынша бір ықпалда өмір сүруге ұмтылуы, ол табиғи процесс. Жаңа аға айтып отыр ғой, олар осылай бізді қаржылық жүйе арқылы басқарып отыр, белгілі бір деңгейде ықпал етіп отыр деп. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Мединада болған кезде өте қиын жағдайда қалды. Қайсы ғазауатта, қайсы шайқаста? Хандақ шайқасында. Хандақ, яғни ол ор шайқасы. Бүкіл Мединаның айналасына ор қазылып, сонымен етіп Алла Тағаланың жәрдемі келіп, Алла Тағаланың көзге көрінбейтін әскерлері келіп, Медина халқын, жалпы мұсылман үмметін Алла Тағала сақтап қалды. Ол кезде қиянат болды, сол кейбір яхуди тайпаларының тарапынан қиянат болды Мединада. Бірақ енді өте қиын жағдай болды. Кәдімгі тағдырын шешетін
şaykas boldu. Tağdırın çeşetin sonday bir korşau boldu. Müslümanlardın, Müslüman ümmetinin tağdırın çeşetin. Bırak Allah Tağalanın kudretmen jel geldi, daul geldi. Sonmen periştiler geldi, asker bol. Ano, bükül Araplardın başka Müslüman emes kabilalarından, tayfalarından kuralgan askerdin barlığı bıçıt bop şaşırıp tarqap ketti. Sonmen Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem en birinci kezekte kelisim şartı buzup Paygamberimizga kömekke kelmegen Müslümanlardı tastak koygan jaŋaq tayfalardı jazalamakşı boldu. Osu jağdaydan keyin Haybarga qaray Paygamberimiz jorukka çıktı. Birden ertesine. Haybar ol jaŋaqı toptın mekendegen yeli, mekendegen eldi meken. So, Haybarga şıkıp barkan uaqtta bir tarihi sonday Paygamberimiz sözdü aytty. Jäne ol kıyametke deyin sabaq bolu kerek. Al-yawma naghzuhum ve la yaghzunana dedi. Bugün biz olarga karşı jorukka çıkamız. Olar bizge karşı jorukka çıkpaydı endigar dedi. Biz çıkaruğa mümkündük bermeyimiz dedi. Osı prinsipte Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem айтты, ары қарата бірнеше ғасыр мұсылмандар іске асырды. Сол кезде жалпы ислам әлемі ықпалға ие болды. Білеміз, орта ғасырда мұсылман мемлекеттері қандай ықпалды болған. Осман империясы қандай ықпалды болды. Умауиттер қандай ықпалды болды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям дәуірінен кейін ары қарата туды алған мемлекет. Аббаситтер қалай ықпалды болды. Біз умауиттердің уақытында din degen, islam degen musulman askerleri osa Kıtay'ın şekerasına deyin keldi. Sonun neticesinde biz musulman bolup oturmuz osu vaqtta kazir Allah'a şükürde. Arğaray, jana ağamız aytı ötken İspanya, Portugaliya'a jetti. En Lyon qalasına belgili bir kilometrler gana qaldı. 190 kilometr gana qaldı. Lyon qalasına jetuge Fransiyada. Kaşan osu prinsipten Müslümanlar taydı. Bu prinsipte joğaltıp aldı. Özlerine şabuldu. Kabıldayı bastadı. Sodan bastap İslam alemi jaylıp koldırayı bastadı. Ökünşke oray. Biz kaşan mümkündük berdik. Biz mümkündük berdik. Özümüz işimizde bir-birimizden kelis almağın kezde. Bir-birimizge karşı Müslümanlar jorukka şıkkan kezde. Bir-birimizden ayağımızdan şalgan kezde, bilikke talaskan kezde, biz jaŋağı bäuke siz aytıp otkan toptarga, taraptarga mümkündük bere bastadık. Olar ıkpalga ie bola bastadı. Misalı, men tarihta ökünşke oray kadimgi bir sonday bir jüreğim jılap eske alam Bayezid pen Amir Temirdin arasındagı teketires. Bayezid pen Amir Temirdin arasındagı teket. Ekeu de musulman. Ekeu de musulman. Мына жақта біздің өлкеде ықпалды, ана жақта мысалы таяу шығыста кіші Европада ықпалды үлкен мемлекет. Екі басшы бір-бірімен айқасса да, сөйтіп батысқа қарай кетіп бара жатқан өкінішке орай жаңағы мұсылмандардың ықпалын сонымен тоқтатты. Баязидті Әмір Темір тұтқынға алу арқылы, қапасқа қамау арқылы, көрдіңіз бе? Болмаса екеуі де мұсылман. Міне осындай жағдайлардың кесірінен біз ықпалды ислам әлемі, мұсылмандар, шығыс басқаларға беріп қойдық та. Ал енді әлемде ықпалға ие болуға ұмтылу деген ешқашан бөрі бөрілігі үшін жазғырылмайды. Бөрі қай уақытта болса да бөрілігін жасайды. Яғни ол қарсы тарап қай уақытта болса да өзі ықпалды немесе билікті қолына алғысы келеді. Оған ешқандай ешкімнің менімше дауы жоқ деп ойлаймын. Керісінше, қойшы қалай қойын ол немесе қорасын сақтай алмады? Неге малына ие бола алмады? Бөріден неге қорғай алмады? Сол үшін қойшы кінәлі болады бұл жерде. Бөрі ешқашан жазғырылмайды немесе айыпталмайды. Сондықтан бұл текетірес жалпы болады. Бола береді. Бірақ кім қай уақытта ықпалды болады? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жаңа мұсылмандарға принципті айтып отыр. Әрине, қазір жорық ол әскери болу шарт емес.
Қазіргі жорық ол біліммен. Қазіргі жорық еңбекпен. Мұсылмандардың ықпалы соншалықты болды. Мұсылмандар соншалықты өздерін танытып, дінін тарата білді. Біз оңтүстік Азиядағы исламның тарауын айтсақ болады. Оңтүстік Азияда, Индонезия, Малайзия, ешқандай ол жақта әскери жорықтар болған жоқ. Бірақ олар бізден мықты мұсылман, бізден көп мұсылман сол жақта. Индонезияда 98% мұсылман, 200 миллион жобамен халықтың 98% мұсылман. Қалай олар исламға кірді? Мұсылмандар қалай олардың жүрегін жаулады? Қалай сол жерде мына исламды мұсылмандар жеткізе білді? Болса да біздің мұсылмандардың тақуа, иманды, адал, әділ кәсіпкерлер. Сол жақтың халықтарының, сол елдердің халықтарының, тұрғындарының жүректерін жаулады өздерінің адал қарым-қатынасымен, өздерінің тақуалықтарымен. Сондықтан Алла Тағала Құранда айтады: "Иннал арда лиллахи юрисуха ман яшари мин ибади". Яғни, мынау жер бұл Алланыңқа дейді. Алла оны қалағанына мекен етеді дейді. Ол бұл жерде өзінің қалаған құлдарын ықпалды етеді дейді. Бірақ шартта айтады: "Уәл ақибату лил муттақин". Ашын мәнінде соңында жеңіске жететін, соңында ықпалды болатын, негізгі жетістіктің иесі болатын олар тақуалар дейді. Ал енді мұсылман үмметі, әрбір мұсылман бұл жерде өзіне сұрақ қою керек. Мен Алла Тағала осындай шартты қойып отыр. Соған сай мен ба, сай емеспін бе? Мұсылман үмметі қазір сол жаңағы Индонезияға, Малайзияға, Таиландқа, Сингапурға барып дінді жеткізген саудагерлер. Тақуа, адал, әділ, таза мысалы, пейілі дұрыс. Сондай ма? Жоқ, ондай емес пе. Егер солай болатын болса, ол кезде ешқандай әскери жорықтың қазір баяғыдай мүмкін керек болмауды қазір бізді батыс менталитеті, батыс көзқарасы, батыстық өмір сүру үлгісі қазір біз жаулап алды. Болмашы бір 30 жылдың ішінде. Кеңес одағынан қалай шықтық? Қазір мысалы үшін евростандарт, евроремонт, евробензин. Осымен мысалы үшін барлығымыз ауырамыз, соған ұмтыламыз, соған таңғаламыз, солай өмір сүргіміз келеді. Неге? Жаңағыдай. Енді бізде бұл еліктеушілік көп болып тұр ғой. Еліктеушілік көп болып тұр. Себебі біреудің қаңсығын таңсық көріп отырмыз. Біріншіден, екіншіден біз олардан білім жағынан төменбіз. Еңбекқорлық жағынан да. Мысалы мен Испанияда болдым ба өке? Испанияда болған кезде сол жаңағы ағамыз айтқан Кордова, Гранада, Севилья қалаларымен танысуға бардық. Оның арабшасы Севилья, Ишбилия, Гранада, Гарната. Бізде Гарнатайлар сол Гранададан шыққан. Ол жақта Әл-Хамра сарайы бар. Оны Әл-Хамраны Әл-Гамбра деп жіберген. Кордова, Кортуба кезіндегі Омауиттердің мемлекетінің астанасы болған қала мысалы. Сол кезде, сол қала елді аралаған кезде бір байқағаным, жалпы олар несімен көбірек бізді тәнті етіп отыр? Мойындау керек еңбекқорлығымен. Шын мәнінде олар еңбекқор, еңбекқорлық бар оларды. Америкада мысалы үшін кешкі сағат 9-дан кейін жұмыс күндері ешқандай көшеде айқай шу, немесе ресторанда жаңағы би-билеу отырып алып, жаңағы ән тыңдау, тойлату деген жұмыс күндер жоқ. Яғни 9-дан кейін тып-тыныш, қала тып-тыныш болады деген. 9-дан кейін ертең жұмыс па? Болды, барлығы ұйықтап қалады. Таңертең сағат 5-те 6-та тұрады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлем не дейді? Баракаллаху ли уммати фи букуриха. Алла Тағала менің үмметімнің таңғы ерте уақыттарына береке берген. Әне былай қарағанда біз атымызбен қалдық та, өкінішке орай, мұсылман деп, исламды ұстанамыз деп.
İş yüzünde bizde köp jağınan musulmançılık yok. İş yüzünde biz musulmançılıkta sol musulman emes elderge berip koyduk. Janağı İspanya'da men birinen aytıp ikincisine köşüp atırman. Kordova'dan çıktı Granada'ga deyin joba men bir 300 kilometrdey çıkar esimde kalsa. Bir 3,5 saattay poyizmen jürdük. Ana kaladan mına kalağa, ikinci kalağa jetkençe kadimgi teñiz sekildi, ışı qıyırı jok zaytun bağlar. Işı qıyırı jok zaytun bağlar. Anau kadimgi ötte sonday retmen, egilgen, kütülgen, közüñiz soñına jetpeyt. Yani bir kaladan ikinci kalağa deyin poyiz joldun eki jağının barı zaytun bağlar. Ölüp barañız, bul ne degen eñbek? Alemnin bükül zeytin öniminin 48%'a joğun İspanya berip otur. Ärine İspanya ol Evropadagı öte bay el emes. Bırak osunday netijeske jetip oturgan öte eñbekkor eldердин biri ekenin men öz közümmen kördüm. Ol anaw jañağı eñbek oñay eñbek emes. Mine sonundan musulmandar kazir kalay ıkpalga iye bolat. Biz kaşan birinciden, en birinci kezekte özümüzdün dinimizde özümüz dursutap, oğungan kezde. Biz katelestik, bir-birimizde akidamız tekserip, nemese janağı namaz oqıysın ba, oqmaysın ba, sonu şıqılap, arğaratam sal üşünge kızlarımızdın jaulığımen alısıp, sırtka atributtermen alısıp jürümüz. Batıs elderde sırtka atributmen alıspay. Adam sanasmen sanasat. Sanasımen, miymen, onun bilimine, eñbek qorluğuna qaray. Talaya sol elderde aralagan kezde bizdin azamattarmen de kezdesemiz go. Qalay bu jerde jağdayların qalay, senderdi kemsitpey me, senderdi basqa joq dey. Sen eger zaŋda saqtasaŋ, eñbek qor bolsaŋ, boldu dey. Bul jerde normal ömür süresin dey. Senin murtın bar ma, bolmasa saqalın joq ba, bolmasa balağın uzun ba, qısqa ma, basında жаңағы сәлдең бар ма, немесе орамалым жоқ па, оған ешқандай ешкім қарамайды. А біз осындай нәрселермен бір-бірімізбен алыстықта мән беруіміз керек шын мәнде имандылығымыз, шын мәнде біліміміз, шын мәндегі адалдығымыз, шын мәнде мысалы үшін еңбекқорлығымыз. Ол мәселенің барлығы қалып кетті да мына жақта. Содан кейін артта қалып отырмыз. Содан кейін ықпалды біз беріп қойып отырмыз. Басқа әлемге, мұсылман әлемі, ислам әлемі, өкінішке орай. Ал содан кейін дамы батыр, олардың ағамыз айтып отқан жаңағы федеральный резервный система деп отыр. Содан кейін олар ұстап отыр, өздерінің дұрыс харам жолды пайдаланып отыр, кейбір кезде мысалы себебі олар мұсылман емес. Мұсылмандардың өзі харамға кіріп отқан кезде ол, олардан не деп талап етесіз, қалай талап етесіз? Шариғаттың шарттарымен бүкіл жаңағы өздерінің алдына қойған мақсаттарына жетуді. Олай емес. Бірақ оларда шын мәнінде білім бар, шын мәнінде мысалы еңбекқорлық бар. Одан кейін заң жұмыс жасайды. Соның нәтижесінде қазір әлемге қаржылық жағынан болсын, саяси тұрғыдан болсын, экономикалық жағынан болсын ықпалды болып отыр да. Менің ойымша. Сонымен қатар қаншама азғындықты да кіргізіп отыр ғой өзіңдерімізге. Енді ол былай ғой. İhdal husnayayn deydi o Kur'an'da Allah Ta'ala. Ekevinin birevi deydi. Siz misal şünge olar men karın batınasta bolmaytın bolsanız köp nerseden kaz kurgalas. Şın mende kurgalas köp nerseden. Siz nanday bir okşa ulangan memleket bolıp koğan bolıp mına zamanda ömür süre almayız. Bayağı okşa ulangan memleket bolıp janağı Sovet hükümeti ешкіммен қарым-қатынас жасамайды, өздерімен өздері жабылған мемлекет, сыртқа шығатын әрбір адам тек қана Москваның рұқсатымен шығады деген секілді жүйе жоқ қазір. Ол жүйеге біз қайта да алмаймыз менің байқауымша. Қазір әлем үлкен бір ауыл секілді ғой. Қазір мысалы үшін Америкада, Қытайда немесе қайсы ең ұзақ ел, қай ел, сол елде болып атқан жағдайды біз қазіргі мына технологияның мүмкіндіктері арқылы сол минутта, сол секундта мысалы қарап отырамыз. Біліп отырасыз. Мүмкін емес қазір шектеу деген. Сондықтан
Не, мисал үшін мүлдем жабылу керек. Сөйтіп артта қалып, мүлдем мисал үшін ешқандай даму жоқ, немесе білім жоқ, болмаса мүлдем қарым-қатынас жоқ, тауда өмір сүру керек. Ол мүмкін емес. Болмаса амал жоқ қазіргі әлемнің жетістіктерін пайдаланып, сонымен жарыса өмір сүру керек. Онымен бірге болса да мынау жаңағы нәрсе келеді. Ал енді оған қарсы тұру азғындыққа LGBT болсын, немесе тағы да басқа әр түрлі идеологияларды, әр түрлі мысалы жаңа ятсыздық, арсыздықтарды болса да насихаттап отыр. Ол болса да бірге келіп жатыр. Ал енді оған қарсы тұру, одан өзіміздің қоғамды, біздің отбасыны, бала-шағаны сақтау, қорғау, ол біздің қолымыздағы дүние. Біз мықты болуымыз керек. Ең бірінші тұрғыдан, имани тұрғыдан мықты болуымыз керек. Идеологиялық тұрғыдан мықты болу керек. Біздің ерік жігеріміз мықты болу керек. Солай біз хузма софа ва трукма кадар дейді ғой. Яғни пайдалысын ал, жаманнан жирен, жақсыдан үйрен дейді. Біз оның тазасын алуымыз керек те, бұлыңғыр нәрсені тастауымыз керек. Күмәнсіз нәрсені алуымыз керек те, күмәнді дүниеге жоламауымыз керек. Шариғат Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам халал айқын, харам айқын, екеуінің ортасында күмәнді заттар бар деді. Сондықтан мен вақаа фил муштабихат вақаа фил харам деді. Яғни кімде кім сол күмән нәрселерге түсетін болса, ол харамға түсті деді. А бұл жерде пайғамбарымыз көрсетіп отыр, ол халал мен харам мына өмірде бәрі бірге жүреді. Сондықтан біз қалай сол жаңағы күмәннен, харамнан сақтанамыз? Қалай жақсыдан үйреніп, жаманнан жиреніп тастаймыз? Әр бір адам өз бұрышынан, яғни сенде бір кірпіш кетігін тапта бар қалан дейді ғой. Әркім өзінің орнында, өзінің міндетін дұрыстап атқаратын болса, атана атана ретінде, ұстаз ұстаз ретінде, әкімдіктегі біздің мемлекеттік қызметкер ретінде, онда біз бүкіл мынау азғындықтан болсын, немесе ұлтымызға, мемлекетімізге, отанымызға, елімізге, жерімізге келетін сыртқы қауіптердің барлығынан негізі өзімізді де, қоғамды да қорғай аламыз. Мәселе осы да, әркім өзінің міндетін дұрыс атқарып жатыр ма? Атана, атана ретінде, бала, бала ретінде, журналист, журналист ретінде. Мысалы үшін, көп салада, мысалы, сатыламыз біз. Продажный болып кеткен, журналистердің продажный, мемлекеттік қызметкерлер әр күні мысалы үшін ұсталып атыр. Жоғарғы эшелоннан бастап төменге дейін бүкіл барлығы. Кеше ғана мысалы үшін Шымкенттің әкімі жиналыс жүргізіп отқан жерде өзінің бір қызметкерін мысалы ұстатып жіберіп отыр. Пожалуйста, алып кетіңдер деп. Содан кейін қалай мысалы біз қорғаймыз? Қашан сіз қаражатқа саттыңыз? Идеяңызды, мынау иманыңызды, арыңызды, намысыңызды, немесе еліңізді, жеріңізді, яғни ол әр бір адам өзінің орнында, өзінің міндетінің шеңберінде осының барлығына жауапты ғой. Сол кезде ол ешқандай қорғай алмайды ол. Ол өзінің ұлтын да қорғай алмайды, отанын да қорғай алмайды, қоғамын да қорғай алмайды. Ары даже на то пошло, өзінің отбасын, бала-шағасын да қорғай алмай қалады ондай кезде. Енді біз көп жағдайда мұсылманбыз дейміз, бірақ мұсылмандығымыздың белгісі жоқ. Пайғамбарымыз бұндай замандар келетінін білмеді емес, білді. Сол үшін де айтқан шығар, пайғамбарымыз екі нәрсені берік ұстасаңдар, адаспайсыңдар деді. Ол Құран және Сүннет деді. Бүгінгі біздің қоғамда көп жағдайда өкінішке орай мұсылман болып жүрген бауыры, мұсылманмын деп жүргендердің өзі исламның көп шарттарын, үкімдерін орындай бермейді. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз. Енді олай болатын болса, осыны реттеу үшін не істеу керек? Енді осы жайында Құранда не айтты, пайғамбарымызды хадистерін не жеткізілді? Мен жаңа айттым ғой, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтады, «Күллікум ра'ин, ва күллікум мәс'улун ан ра'айятихи» дейді. Яғни сендердің әр қайсысын бақташысыңдар дейді. Мен жаңа сол осы хадиске байланысты айтып өттім алдыңнан. Әр қайсың нені бағып отырсыңдар, сол баққандарынан сұраласыңдар дейді. Көрдіңіз бе? Әр адам бақташы. Пайғамбарымыз жалғастырады. Әйел өзінің отбасында
Күйеуінің оған тапсырған үйінде бақташы сол үйден сол жауапкершіліктен сұралады дейді. Әке ол үйдің отағасы сол үйден және сол балашағадан сол әйелден өзінің әйелінен яғни отбасынан сұралады дейді. Басшы өзінің елінің бақташысы ол өзінің еліне қатысты ертең сұрақ жауапқа алынады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір хадисте айтады осы басшы жөнінде. Егер адам баласы дейді бір 10 адамға бастық болатын болса дейді басшы болса, сол 10 адамның жауабын Алланың құзырында бермегенше аяқ қолы кісеннен босатылмайды дейді. 10 адам ойлап қараңызшы. Ал біз жай басшылардың өзі мысалы үшін 30-40 адамға басшы болады. Сол әр қайсысы өзінің бағып отқан дүниесін, бағып отқан аумақты жақсылап жауапкершілікпен бағып, соны әділ басқарып, соның мойнындағы бүкіл міндеттерінің барлығын адал орындап, әр қайсының ақысын толығымен беретін болса, ол кезде мен айттым ғой, біздің мемлекет қайсы мемлекетпен болса да текетіресетін, біздің үммет қайсы халықпен болса да терезесі тең болып өмір сүретін, әңгімелесетін үмметке, мемлекетке, елге, қоғамға айналамыз. Мәселе әркім өзінің жауапкершілігін қаншалықты дұрыс, адал, әділ атқарып жатыр. Имам қаншалықты имамдығын дұрыс жасап отыр. Мешітте сол секілді арғата жалғастыра беруге болады. Біз басқалардан сұраймыз ол жауапты. Сен неге бітпейсің деп. Сен өзіңнен жауап алсайшы кішкене. Хазірет Омар айтады ғой: "Хасибу анфусакум қабла ан тухасабу" дейді. Сендер есепке тартылмай тұрып Алланың құзырында өз өздерінен есеп алыңдар дейді. Яғни біреулерді есепке тартуға, біреулерден жауап алуға, біреулерді кінәлауға, айыптауға, жазғыруға кәдімгі асығып тұрамыз ғой, бірақ өзімізге өзіміз жауап бермейміз, өзімізден өзіміз есеп алмаймыз ешқашан. Өзімізге сұрақ қоймаймыз біз шын мәнінде ғой. Сондықтан менің ойымша әрбір азаматты осылай біз мынау балабақшадан тәрбиелеуіміз керек та. Балабақшадан тәрбиелеу керек әрбір баланы. Балабақшадан жарайды, мен енді ол жаңағы туылған кезден деп айтпай ақ қояйыншы, туылған кезден ол проблема үлкен. Анау бір әйел кісі баласын босанғаннан кейін алып кепті дейді бір данышпанға, осы баламды өзіңіз секілді данышпан болсын тәрбиелеп беріңізші, қалай тәрбиелейм, қалай бастайым тәрбиесін деп. Сен қашан өмірге әкелдің десе, бүгін ғана мен әкелдім деген екен. Ой қарағым-ай, 9 ай кешігіп қапсың ғой деген екен де. Яғни ол баланы тәрбиелеу негізінде анасын таңдаудан басталады. Бізде қазір отбасылық институт деген қирап жатыр өкінішке орай. Жүгіріп кетті ақ мен десе де. 40% ажырасу деген үйленгендер, ол деген трагедия. Әлемнің ең алдыңғы қатардағы ажырасу жағынан ондыққа ма кіреді екенбіз. Бұл трагедия. Ешкімді алаңдатпай қоймау керек те. Әрбір қазақтың азаматы, әрбір қазақтың жаңағы ұлтым деген әрбір қазақтың баласы осыған басын ауырту керек. Неге бұлай болып жатыр деп. Бір риуаяттарда келеді. Ибліс таңертең өзінің әскерлерін тарқатады екен. Барып, мына адамды адастырумен айналсыңдар деп. Сонымен кешке қарай келіп барлығы есеп береді. Біреу келеді, мен пәленшеге шарап ішкіздім дейді. Жарайды деп қойып отырады екен. Біреу келеді, мен пәленшеге өтірік айтқыздым дейді. Біреу келеді де пәленшеге түгеншеге ұрлық жасаттым, анан тағы да бір қылмысты жасаттым, мынаған тағы бір күнән жасаттым деп, бәріне жарайсыңдар деп отырады екен де. Бір уақытта біреу келеді екен: "Мен бүгін пәлен мен түген деген отбасыны ажырастырдым. Әйел бір жаққа, еркек екінші жаққа кетті" дегенде әбіл сайда деген: "Вот, міне ең үлкен қызмет жасап келген сенсің" дейді. Неге? Себебі отбасы бұзылса, отбасы қираса бітті, қоғам, адамзат қирайды, үммет қирайды.
İblis onu jaksı bilet. Sonuqtan onu en ülken körsetkiş dep kabıldap otur da, en ülken jumıs dep bağalap otur da özünün askerlerine. Gördünüz mü? Osı qirap jatır kazir misal. 40% degen bul her bir misal kazakta jılatu kerek bul netije, bul körsetkiş ökünüşke oray. A biraq oğan biz qatty basımız awırtıp atqan joqpız. Sonuqtan biz en bolmaganda bala bakşadan bir durustap kolga alsak, ideologiyamızdı, ulttık kındılıklarımızdı sinirudu, ata dinimizdi keşe bir ğalım kısa jaksı ısınız aytıp jatır. Biz mektepte durus akbarat berip jatkan joqpız balalarımızga. Mektepte jalpı din tanu degen, din tanu negizder degen pen bar, bırak şın mende İslam'nın tarihin, İslam'nın ruhun, İslam'nın gerekşeligin biz balalarımızga üretip jatkan joqpız. Dep kişi Aygül Ismakova degen apayımız, ğalım apayımız jaksı osunday ısınız aytı. Sonuqtan sonu üretu kerek, sonu jetkizu kerek dep. Kajet bolsa balabakşadan bastauımız kerek. Sol kezde mınau ultım dep, ulttık kontılıktarmen susundap urpağımız öset. Odan keyin namıs bolat, iman bolat, adaldık, ädildik. Sonmen birge yenip ösken urpaq erteng mına qoğamdı, mına jerimizdi, mına otanımızdı keng baytıq elimiz eşkimge bermeydi. Eşkimnin ıqbalına bermeydi. Bükül barlığı sol mınau balabakşada urpaqtan bastaladı o. Soldu solardan ösüp jetiledi erteng eldin ğalımdarı da, başçıları da, erteng eldin isin jürgizetin ministerler de, deputatlar da, bükül barlığı solardan kelip ösüp jetiledi. Mısalı aldıngı buğun ketti keşe mısalı hükümet basına jas jigittir kelip atır mısalı. Ol budan 20 жыл бурун, 30 жыл бурун мектепте окуп жүргөн жаш балдар мисалы үчүн. Бүгүн мектепте окуп жүргөн жаш балдар эртең 20 жылдык жигит го. 80 жылдык жигит, жаш жигит. Мисалы менин курдашым. Өкмөт басына келип атыр. Бул деген сөз, демек, мынау азыр мектепте окуп жүргөндөр 20 жылдан кийин элдин тизгинин устайт деген сөз. Сонтон сого мен берүүбүз керек. Энди ошондой мындай сурак туунда айтты, неге биздин коомдо дин менен кылымды бөлүп жарып карап окуштарбыз өз? Осуга эмне айтасыздар? Еркін бір қарай айтқандай, батысқа көп еліктеп кеттік. Батыстың ғылымды классификациялауының өзі дұрыс емес. Ғылым жалпы екіге бөлінеді. Фәни дүние ғылымы. Фәни дүние ғылымдарына физика, математика, химия, биология, геология деген салалары бар. Бұны дамытатын ғылымдар. Doktorlar, profesörler, akademikler degendей. Иеси солар. Экинчи бахи дүние кылымы. Бахи дүние кылымы Алла Тааланын фәрмени менен, кудрети менен пайгамбарлар аркылы, әулилер аркылы, машайхтар аркылы, ислам уламалары аркылы дайым күйүндө берилетин кылым. Сонан кийин келемизде бахи дүние кылымын ысырып коямыз. Соңғы кеңес үкіметінің қарамағында болған кездерде тіпті бағи дүние ғылымы туралы әңгіме жүргізгеніміз жоқ. Фәни дүние ғылымының ішінде табиғаттану ғылымдары тым жақсы дамыды, а бірақ гуманитарлық ғылымдар тіпті болмай қалды. Тарихымызды бұрмаладық, мәдениет деген, тіл деген, басқа мәселелердің бәрі ештемеге жарамай қалды. Философия деген нәрсе тіпті адасып кетті. Политэкономия деді, экономика. Оның өзі әшейін далбаса болып шықты. Сондықтан біз ғылым деген кезде бағи дүние ғылымы мен фәни дүние ғылымын екеуін қатар ұстауымыз керек. Фәни дүние ғылымы шынына келгенде бағи дүние ғылымына қарсы емес. Бірімен бірі ұштасса, онда біз үлкен жетістіктерге жетер едік. Өкінішке орай, біз сол жаңа еліктеуімізді қоймаймыз. Тағы бір нәрсе айта кетейін осы жерде. Бұрын айтып жүрмін тағы да. Мысалы, психология дейді. Психологияны МГУ оқыған жігіттермен, бізде оқығандармен сөйлесем. Сонда бұлар адам менен хайуанды бір деңгейге қояды. Адамда рухтың бар екен, адамда иман бар екен, адамда бір түйір қан боп жүгіріп жүретін
Иблистин уакили, хамма шайтан бар экен, булар билмейт. Егер адамнын адам 12 курулумдан туратын болса, сонун олар көп дегенде 8ин билет, 4-үн билмейт. Сондуктан келет де, акылды сана мен шатыстырады, тагы-тагы толуп жаткан кыйсынсыздыктар бар. Мине фани дүйнө кылым мен бахи дүйнө кылымдын ажырашып кеткендигинен осындай қателікке баратынбыз. Сонда бүкіл Қазақстанда, бүкіл Ресейде, бүкіл Европада хайванның психологиясын, адамның психологиясын деп оқытылады. Міне, осындай қателіктер көп. Ағам айтқанына қоса кетейінші. Жалпы дін дегенде біз бұл ғылымға жат болып қалған дін біздің дініміз емес негізінде. Ғылымға жат болып қалған дін біздің дінімізден басқа діндер. Сол діндердің кесірінен біздің дініміз ислам белгілі бір деңгейде зардап шегіп отырды. Себебі ол діндер өздерінің елдерін дамуын тежеді, адамдардың еркін ойлау даму процесіне мүмкіндік берген жоқ. Сондықтан мен бағана да бір айтып өттім ғой. Дін өкілдеріне дінге деген қарсы агрессия пайда болды қоғамда. Соңында келді де мүлдем мысалы дінді өмірдің басқа салаларынан ысырып тастау, шеттету әрекеті орын алып, осындай нәтижеге қазір тап болып отырмыз да. Өкінішке орай. Сосын дінді біз ғылымды да қате түсініп жүрміз да көп жағдайда. Мынау жай ғана теорияларды ғылым деп қабылдап жүрген тағы жағдайымыз бар. Осында ажырату керек. Мысалы, батыстың ойшылдарының, философтарының көптеген теорияларын біз ғылым деп қажет болса оқытып жатырмыз. Философиялық теориялар олар көпшілігі. Сөйтіп, соларды сынайтын болса, соларды қабылдамайтын болса, болды. Дін, ислам ол ғылымды қабылдамайды, ғылымды жоққа шығарады деп тағы да жалан жаба саламыз да. Ғылым деген не? Ол ғылым деген шынайы жағдайға сай келетін дүние. Тұжырым яғни, шынайы жағдайға, ақиқатқа сай келетін. Ол жаңағы Фрейдтің теориялары, немесе Фуконың кейбір ойлары, тағы да біраз бар ғой батыстың ойшылдары. Олардың теориялары теория, олар өздерінің ойлары ол. Ол мүмкін шынайы жағдаймен кейбір тұстарында сәйкес келетін шығар, көп тұстарында мысалы жай ғана өздерінің теориялық тұжырымдары болып қалады, болды. Ислам әлемі ешқашан ғылымнан ажыраған емес, біз оны жақсы білеміз. Ислам әлемі ғылымнан ешқашан ажыраған емес. Ғылымды, ғалымдарды ислам секілді дәріптеген біз басқа бір дінді көре алмаймыз. Ең бірінші түскен аят ол баршамыз білеміз. Иқра бисми раббика аллази халак. Яғни оқы сен Раббыңның атымен, сені жаратқан Раббыңның атымен деген аят түсті. Сосын Алла Тағала әмір етіп айтады: "Фа'лам аннаху ла илаха илляллах". Біл дейді. Біл болғанда фа'лам, яғни сен ғылым ретінде біл деп тұр. Бір Алладан басқа ешқандай тәңір жоқ. Ешқандай жаратушы жоқ. Яғни Алланы танудың өзі ғылым бізде. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде тағы аятта айтады: "Ярфа'иллаху аллазина аману минкум валлазина утул илма даражат". Яғни Алла Тағала сендердің араларыңдағы білім иелерін, ғалымдардың дәрежелерін көтеріп қойды дейді. Яғни ол ғылым деген ол жай нәрсе емес, ол бұл өмірде де, ахиретте де оның ғалымның дәрежесі биік болады, Алла көтеріп қойған. Сондықтан дәрежең биік болғың келсе, абыройлы болғың келсе, сен ғылымға ұмтыл, білімге ұмтыл, білімге, ғылымға құштар бол деп Алла Тағала бізге үндеу тастап отыр. Тағы бір аятта айтады: "Вақур робби зидни илма". Яғни сен дұға қыл дейді. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Алла Тағала әмір етіп отыр. Дұға қыл: "Раббым, менің білімімді, ғылымымды, ілімімді арттыр" деп дұға қыл, Құдайдан сұра деп отыр. Илма деп бұл жерде жалпылама айтады. Біздің
тәпсир ғұламаларымыз айтады, бұл жердегі білім, ғылым ол шариғат білімі ғана емес, адамзатқа, адамға пайдасы тиетін білімнің барлығын айтып отыр. Ол шариғат білімі болсын, ол математика болсын, ол медицина болсын, ол жаңағы алгебра болсын, ол құрылыс саласының білімі болсын. Бүкіл бар адамзатқа, мынау адамзат қоғамына керекті қандай білім бар? Қазіргі мысалы технология, IT саласы мысалы, ол да қазір адамзаттың үлкен қажетті ғылымдарының бірі адамзат қоғамының. Міне осының бүкіл барлығын Алла Тағала сен сұра деп отыр. Сондықтан ғылым мен дін бір-біріне қайшы келеді деп ойлау немесе солай айту немесе сол негізде мысалы үшінге дінді шеттету, ойбай дінге біз бас ұратын болсақ, онда біз Ауғанстан болып кетеміз, Иран болып кетеміз деп тек қана Ауғанстан, Иранмен шошту үрдісі мынау дінге агрессиялық көңіл күйдегі адамдардың тарапынан өршіп бара жатыр да. Анау бір келіншек жақсы айтты. Тоғжан деген болу керек. Неге сендер тек қана дін дейтін болса, онда Иран, Ауғанстанды ғана келтіре бересіңдер мысалға деп. Неге сендер Малайзияны ойламайсыңдар? Дам қарыштап түрлі-түрлі электрондық заттарды бізге шығарып беріп отырған. Неге мысалы сендер Эмиратты ойламайсыңдар? Бүкіл қазақтың байларының барлығы қызығып сол жақтан пәтер алып атқан, жылжымайтын мүлік алып атқан. Қанша ыстық болса да сол жерде барып өмір сүруге қызығып атқан, қашқандар барып сол жерге мысалы үшінге тығылып жатқан. Мысалы да жасырып отқан. Иә, ақшаларын жасырып, бүкіл әлемнің байлары сол жерге апарып ақшаларын салып жасырып отыр. Неге мысалы үшінге сен Эмиратты айтпайсыңдар? Неге Түркия мысалы, ол да үлкен адам, көп қазақтар қызығатын модель мысалы үшінге, қоғамның өмір сүру моделі. Сондықтан тек қана Иран мен Ауғанстан мен қорқыту дұрыс. Иран, Ауғанстанда жағдай белгілі бір деңгейде қиын. Ол жерде мәселе дінде емес, мәселе саяси басқаруда. Себебі саяси басқару дұрыс болмағаннан кейін өкінішке орай сондай жағдайға халқы кіріптар болып отыр. Ол басқару жүйесінің дұрыс болуы өте маңызды. Бұған біздің үлкен имамдарымыз, үлкен ғұламаларымыз өте қатты көңіл бөліп кеткен. Бірнеше имамның сөзі бар, ғұламалардың сөзі бар. Егер менің бір ғана дұғам қалса, қабыл болады деп сенетін, сол дұғамды басшы жақсы болсыншы, басшы дұрыс болсыншы, басшы адал, әділ болсыншы деп соған тілейтін едім. Басшының ісі оңсыншы деп, басшы ісі оңатын болса, демек елдің ісі оңады. Басшы адал болатын болса, демек ел адал болады. Басшы әділ болатын болса, елде тұрақтылық болады. Ел дамиды. Себебі басшы ол бүкіл барлық мынау мемлекеттің құрылымдарының жаңағы ағзаларының барлығын қимылдатып отыратын, соны дұрыс бағытқа бұрып отыратын басшы. Көрдіңіз бе? Сондықтан ол Иран, Ауғанстандағы жағдай саяси қателіктерден немесе саяси болып жатқан олқылықтардан ол ешқандай дінге қатысы жоқ. Соны бір дінге қарсы настройдағы кейбір топтар пайда болды да өкінішке орай. Сөйтіп соны жаңағы ұтымды пайдаланып атыр да мына діннің атын кірлетуге, дінге дінді жаман құбыжық қылып көрсетуге біздің ата дінімізді ғасырлардан бойы бізді ұйыстырып келген, ұлт ретінде ұстап келген, ұлт ретінде қажет болатын болса бізді сақтап келуге үлкен өзінің үлесін қосқан факторлардан біздің дініміз, исламымыз, Аллаға шүкір. Сондықтан бұл дінді ғылымнан бөлу деген ол біздің дінімізге қатысты емес. Біріншіден. Екіншіден ол ғылым деп отырғаны көпшілігінің атап отырған ол шын мәнінде ғылым емес, ол жай ғана теориялардың жиынтығы деп мен ойлаймын. Болмаса біздің дінді дұрыс ұстанған кезімізде, мұсылман қоғамы білімге, ғылымға, еңбекқорлыққа құштар болған кезде біздің қоғамнан, мұсылман әлемінен, ислам әлемінен көптеген қияметке дейін қажет болатын болса, олардың ғылымдағы,
мына өмірдегі жетістіктері адамзатқа қызмет ететін ғалымдар шықты. Ибн Сина мысалы. Біз медицина дейміз. Медикал деп те жататын мысалы жаңағы басқа тілдерде. Ол түпкі мағынасы не? Ол мәдәду Сина. Яғни ол Синаның жәрдемі деген сөзден, арабша сөзден шыққан термин. Оны түбіне ешкім бара бермейді, қайдан шықты деп ешкім ойламайды да. Ашын мәнде біз сәл зерттейтін болсақ, оның түбіне осылай жетіп аламыз. Демек, бүкіл қазір адамзат баласының денсаулығын сақтауға, оны емдеуге, өмірін сақтауға қызмет етіп жатқан ғылымды кім қалыптастырды деп сұрақ туу керек те әркімде. Ол мұсылман ғалым. Ал егер ислам ғылымға қарсы болатын болса, ол қалай? Онда Ибн Сина шықты ислам әлемінен. Ислам дінге ғылымға қарсы болатын болса, ғылымды тежейтін болса, артқа қарай, кері қарай тартатын дін болатын болса, онда қалай хауаризмилер шықты мысалы шүнге мұсылман әлемінен, ислам әлемінен. Ибн Рушдтар шықты мысалы. Бүкіл шарттардың барлығын сақтай отырып, философиялық небір тұжырымдарды адамзат әлеміне алып келген, адамзат қоғамына тарту еткен. Сондықтан бұл белгілі бір деңгейде, мен ойлайым, мынау жаңағы Құдайға қарсы көңіл күйдегі, атеистік көңіл күйдегі топтардың жаңағыдай бір ақпараттық компанияларда жүріп жатыр да, шабуылдар өкінішке орай. Біз оған қарсы төтеп беруіміз керек, біз айтуымыз керек, халықтың көзін ашуымыз керек, көрсетуіміз керек, жеткізуіміз керек. Ондай елді, мынау біздің қоғамды, атап айтқанда мұсылман қоғамды, қазақ қоғамын шатастыратын ондай ақпараттық шабуылдарды біз тойтаруымыз керек. Біздің балаларымыз, бауырларымыз, азаматтарымыз шатаспау керек. Енді осы жерде мынандай нәрсе, бүгінгі қоғамда мынандай сөз бар. Жалпы дін ол адамдарды басқару үшін адамдардың ойлап тапқаны деген де сөзді тарқатып жүргендер бар. Жаңа өзіңіз айтқандай, шындығы діннен бейхабар, немесе атеистік көзқараста, немесе әлі Құдайды тани алмаған адамдардың ой пікірлері нәрсе. Олай болатын болса, жалпы қазіргі қазақ руханиятының қалы қалай өзі? Біз топқа бөлініп кеттік. Біреулеріміз сенеміз, біреулеріміз сенбейміз, біреулер көп жерлерде араб құл деген сөздер пайда болып кетті. Яғни исламға бір адам ұстанатын болса, бір адам ислам деп жүрген болса, ол араб құл болып кетті салды. Яғни ғасырлар бойы бабаларымыздың осы исламды ұстанғанын шетке ысырып қойдық та, адамдар дінді өзі ойлап тапты деп осыған көбірек. Сонда орысша сөйлейді, мен ойлаймын, неге орыс құл деп айтпаймыз? Орысшадан басқан білмейді мысалы үшін. Тек қана орысша оқиды, орысша ойлайды. Неге орыс құл деген терминді қалыптастырмайды осы біздің қазақ? Ол өздеріне тура келіп тұр ғой себебі. Өкінішке орай. Ағам, бұл жерде мына мәселеге тоқтайық. Абай қайтыс болғанның өзіне 100 жылдан асып кетті. Бірақ Абай әлі күнге дейін кез келген қазақтың жүрегінен орын табады. Оның себебі Абай Алла Тағаланы таныды. Абай Алла Тағаланың шариғатымен өмір сүрді. Абай халқының, елдің мүддесін ойлады. Соған байланысты ол кісінің жазғандарының барлығы бүгінге дейін ешқандай құндылығын жоғалтқан жоқ. Ал біздер енді кеңес үкіметінде дәуірінде өмірге келдік, мектеп бітірдік, жоғары оқу орнын бітірдік, ғылыми дәреже алдық дегендей біздің көргенімізден қанша томдаған кітаптар оқыдық. Кеңес үкіметінің кезіндегі орыс жазушылары, қазақтың жазушылары, Қазақстанда тұратын орыстардың жазушылары дегендей, бірақ солардың 99% іштемеге жарамай макулатура болып қалды. Оның себебі олар әлгі жалған социалистік реализм деген бір нәрсені тұжырымды оларға таңып қойды. Кісенделген ат сияқты шідерлеген тек бір аяғы ғана бос, үш аяғы байлаулы тұрды. Сондықтан мықты жазушылар, мысалы мен өзім араласқан Әбіш Кекілбаевтың өзі, Өтебай Қанахин, Қадыр Мырзалиев ағаларымен мен енді кәдімгі жақсы араластым. Солардың өздерінің шығармаларында жаңағы шітерлеп қойған нәрселер сезіледі. Айтам деген нәрселерін айта алмады. Тұншығып өтті өмірден.
Цензура масқара болды ғой. Иә. Цензура масқара болды. Бұның себебі жаңа мен айтайын деп отырғаным, ал руханиятта, мәдениетте, кез келген жерде Алла Тағаланы мойындау керек. Алла Тағаланың көрсеткен жолымен жүру керек. Соны сіңіріп жүрегінде сол сенім тұру керек, иман тұру керек. Сол кезде барып мәңгі өшпейтін, ақыр заманға дейін жететін туындылар туады. А болмаса оның барлығы уақытша, заманның ағына байланысты бүгін бар. Бұл дәуір өтіп кеткеннен кейін жаңағы макулатура болып қалады. Жазған кітаптары да, айтқан сөздері де, шығарған теориялар да, Еркінбек қарай айтқандай, барлығы осы нәрсе болып қалады. Менің түсінігімде осындай. Енді жаңа айтып өттік қой. Жалпы қазақ қоғамының руханияты қазір мүшкіл ғой. Оны жай ғана отбасылық институттың қирап жатқанынан көрсек болады. Руханият деген не ол? Руханият деген адам баласының отбасы болып өмір сүруі. Бір-бірін құрметтеп, сыйлап, бір-біріне қамқор болып, бір-бірін ізгілікке насихаттап, ұрпақты көбейтіп, сол ұрпаққа имандылықты дұрыстап, сіңіріп, өсіріп, тәрбиелеп, нау ұлтты, елді, отанды, жерді ертең қорғайтын азамат қылып тәрбиелеп, отан отбасынан басталады дейді ғой. Сондықтан руханиятымыздың бет бейнесі осыдан ақ көрініп тұрды, өкінішке орай. Ал дінге келетін болсақ, дініміздің халі тағы мүшкіл. Қазір тәңіршілдік деген шекпенді киіп алып атеистер барлық жерде ашықтан ашық мынау біздің шариғатымызды қаралап, Алламызға тіл тигізіп, пайғамбарымызды саллаллаху алейхи ва саллямды сөгіп жатыр өкінішке орай. Оған бір жауап беріп, әй, сендерге не болды деп жатқан біздің естияр тараптар жоқ өкінішке орай. Осыдан ақ көрініп тұр біздің руханиятымыз қаншалықты құлдырап бара жатқан. Ертерек мынау халық, біздің мынау азаматтар еш жимаса, ертерек бұл мәселелерге мән беріп реттеуге бір ұмтылмайтын болсақ, біз онда құрдымға кеткен үстіне кете береміз. Анау жаңағы отбасылық қарым-қатынастар қиындап баратыр деп айтып жатырмыз ғой. Ажырасу 40%-ға жетті деп. Ол одан сайын арта береді. Ал ол артқан сайын біз ел болудан жайлап-жайлап қаламыз. Сондықтан меніңше еш шиятын әргім бұл руханиятқа, имандылыққа, ағамыз айтқандай мына дінімізге, исламға мән беретін, Құдайдың жолына қайтатын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүннетін дәріптейтін уақыт келді деп ойлаймын мен. Қарекеңмен толық келісемін. Иә. Шыныменен әрбір адам отбасында өзінің балаларына, немерелеріне жаңағы Еркінбек қарай айтқандай үлгі болып, дінді балабақшадан насихаттап, онан кейін мектепте жалпы ер жетіп өз қолы өз аузына жеткенше сол дұрыс тәрбие берсе, сонда ғана біз жаңағы дұшпандарға қарсы тұра аламыз. Содан кейін әрине мынау ел билеп отқан азаматтар, дінге қызмет істеп отқан азаматтардың да жерде атқаратын рөлі зор. Ел басқарып отқан азаматтар Алла Тағаласын мойындаса, пайғамбарымыздың сүннетіменен жүретін болса, онда көп деген нәрсе оң бағытқа қарап өзгереді. Менің қосарым осы. Жақсы, рахмет. Сұхбатымызды осымен аяқтасақ. Құрметті көрермен қауым, осымен біз бүгінгі сұхбатымызды аяқтаймыз. Егер бүгінгі біздің айтқан тұжырымдарымыздан бір аз да болса ой пікір түйген болсаңыздар, біздің комментарийге пікірлеріңізді қалдырыңыздар, каналға жазылыңыздар. Алдағы тағы да сұхбаттарымызда басқа да тақырыптарды талқылап ортаға саламыз. Аман сау болыңыздар. Бірақ осы жерде менде жаңағы айтып отқан әлемдік басқару жүйесі дегеніміз ашылмай қалған сияқты. Бұл тақырып кеңірек айту керек пе қалай? Бұл тақырып ұшы-қиыры жоқ тақырып. Бір бөлігі өте құпия. Ол жаққа баруға да болмайды. Ал біз тек белгілі мына жарияланымдарда көрсетілген нәрселерді ғана айтып отырмыз. Мына кітапқа тоқтап кету керек. Синдикат История мирового правительства дейді. Біз осы деңгейде ғана айтып отырмыз.
Бұдан да терең нәрселер бар, оны енді реті келген кезде жайлап-жайлап ашатын болармыз. Терең нәрселерді жеке курстарымда түсіндірем деп қойсаңшы. Платный курстарда. Ол да болуы мүмкін. Алла Тағала нәсіп етсе, біздің бұл каналымыз әрі қарап жұмыс істейтін сияқты, сонда үзінді-үзінді бұл мәселелерді әрі қарап талқылай береміз. Жақсы, олай болатын болса, келесі подкастта біз қазақ жеріне жалпы әлемдік басқарып отқандардың не жобасы бар, қай деңгейде істелініп жатыр, осы нәрселерді біраз талдап кетсек, одан да біраз ақпарат берсек деген ой бар. Иншалла. Сол қазақ жеріне не қылып отқандарды сол айту қаншалықты керек, ертең біреулерге тиіп кетіп. Жоқ, біз эмфеза төңірегінде ғана айтамыз, оның ар жағын айтпаймыз ғой. Мен ана мемлекеттік қызметкер болған адам бүйтіп отырмын да. Қайдан қашып шықсам екен деп.